Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков, армысыздар. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Өткен аптада нан бағасы 5%-ға өсті. Биыл астық өткен жылға қарағанда 150 мың тонна кем жиналған. Қаламыздағы орта білім беретін мектеп мұғалімінің басы дауға қалды. Бір жылға жоқ ол директор жұбайының тікелей қарамағында жұмыс істеп, тіпті екі есе еңбегі қалып келген. Облыс аумағында республикалық автобус жедел алдын алу іс-шарасы өтуде. Апталық тексерістің алғашқы 4 күнінің ішінде ғана жолаушы тасымалдаушылар тарапынан жол жүру ережесін бұзудың 527 дерегі тіркелген. Өткен аптада нан бағасы 5%-ға өсті. Биыл астық өткен жылға қарағанда 150 мың тонна кем жиналған. Сондықтан тұрақтандыру қорына бидай мен ұн сатып алынуда. Кезекті аппараттық жиында астық жинау науқаны қорытындыланды. Облыста егін жинау науқан аяқталды. Дәнді дақылдардың орташа өнімділігі 1 гектардан 10,5 центнерді құрады. Жалпы егін жинау науқаны 15 мың тонна арзан жанар жағармай бөлінген. Биыл аймақ шаруалары 647 мың тонна бидай, 42 тоннаға жоқ көкеніс және 270 мың тонна картоп жинаған. Десе де ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы аптабыстықтан биыл 150 мың тонна астық кем бастырылған атап өтті. Бірақ бұл нан бағасына әсер етпейді. Астық көлемі ішкі нарықты қамтамасыз етуге жеткілікті сөзінше. Резервный запас зерна. Астықтың резервті қорын қалыптастыру, ішкі нарықта тұрақтандыру үшін азық-түлік келісімшарт корпорациясы сапалы көрсеткіштеріне байланысты 3-ші класты бидайдың тоннасын 70-тен 76 мың теңгеге дейін бағаға сатып алатын жариялады. Облыста 54 мың, 10-нан 3 мың тонна бидай тапсыру жоспарлануда. Қазір бұл көлем өндірушілер арасында бөлінеді. Жиында мәлімделгенде асатасы өткен аптада 5%-ға өскен. Қазір нанның бағасын ұстап тұру үшін тұрақтандыру қорына 100 тонна ұн сатып алынған. Қосымша тағы 400 тонна жеткізу жоспарлануда. Аймақ басшысы тиісті сала мамандарына бағаны тұрақтандыру мақсатында тапсырма берді. Бұл жағдайды өнемі бақылауда ұстауымыз керек. Сондай ақ ауыл шаруашылық жәрмеңкесі басталады. Солай ма? Онда тұрғындар тауарларды нарықтық бағадан 10-15% төмен бағамен сатып ала алады ғой. Сондықтан халықты уақытылы ақпараттандырыңыздар. Айта кету керек, шаһарда ауыл береке 2019 жәрмеңкесі Олимпийский көшесін алаңында 19-26 қазан және 9 қараша күндері өтеді. Ілкімді шара аудан мен қала орталықтарында да ұйымдастырылмақшы. Осы маусымда қарағандылық кәсіпкерлер 1800 тоннадан астам өз өнімдерін сатуға дайын. Жалпы облыста жыл басынан бері 625 ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтіп, онда 6000 тонна өнім сатылған. Айжырқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алақтығой ауданында заңсыз анаулады деген күдікпен тағы екі азамат құрықталды. Полицейлер браконьерлердің көлігінен үш туша елі кетін тапқан. Тәртіп сақшылары тексеріс барысында олардан аңшылыққа және қару ұстауға арнайы рұқсат қағаздарда болмағанын анықтады. Қылмыстық оқиға Ақтоғай ауданынан 20 шақырым жерде орналасқан Нарманбет ауылы маңында болған. Полицейлердің айтуынша Нива автокөлігінен елік етімен қоса 12 калибрлік теріс ұңғылды мылтық табылған. Бұл факт полицияда тіркеліп, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 337-ші бабы бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Облыс аумағында республикалық автобус жедел алдын алу іс-шарасы өтуде. Апталық тексерістің алғашқы 4 күнінің ішінде ғана жолаушы тасымалдаушылар тарапынан жол жүру ережесін бұзудың 527 дерегі тіркелген. Полицейлер қоғамдық көлік жүргізушілерімен түсіндіру жұмыстарын жүйелі түрде өткізіп тұрса да, заң бұзушылықтар әлі де тыйылар емес. Жолда телефонмен сөйлеспеңіз және жалпы жол ережесін сақтап жүріңіз. Жол болсын, сау болыңыз. Осылайша полиция қызметкерлері күшейтілген тәртіпте жұмыс жүргізуде. Барлық қоғамдық көлік жүргізушілерін жол ережелерін бұзбауға, жолаушылармен сыпайы болуға, жолда қырағылық пен ілтипатты сақтауға шақырды. Республикалық алдын алу шарасы басталғалы 500-ден астам заң бұзушылық анықталып, тәртіп бұзғандарға қатысты әкімшілік хаттама толтырылды. 10-13 октября. Қазанның 10-14 аралығында 527 рет заң бұзушылық болды. Оның ішінде автобус жүргізушілерінің ұялы телефонмен сөйлесу оқиғасы 102 мәрте тіркелді. Жол қозғалыс ережелерін бұзудың 62 дерегі әшкере болды.
Бұдан бөлек қоғамдық көлікті тиісті рұқсатсыз қайта жабдықтаудың 15 дерегі анықталып, улы газдардың құрамындағы ластаушы заттардың нормаларынан асып кетуі бойынша 36 оқиғасы тіркеліп отыр. Бүгінде мамандардың бірлесуімен мобильді топтар құрылған. Жедел алдын алу іс-шарасы барысында көліктік бақылау инспекциясы, көлік прокуратурасы, экология департамент және төтенше жағдайлар департамент өкілдерінен тұратын мобильді топтар құрылды. Қарағанды облысының полиция департаменті барлық қоғамдық көлік жүргізушілерін жол ережелерін бұзбауға шақырады. Ал автопарктер әкімшілігіне жылжымалы құрамның техникалық жағдайын және тиісті рейс алдындағы тексерулердің сақтауын қадағалауын тапсырды. Еске сала кетейік, республикалық алдын алу шарасы 17 қазанға дейін жалғасады. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қазан айының басынан Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына өтінім қабылдау басталды. Жоба аясында тәуелсіздік жылдары еліміздің өркендеуіне үлес қосқан және өз еңбектерімен табысқа жеткен тұлғалар насихатталады. Бағдарлама елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында жүзеге асырылды. Ең лайықты үміткерлерді іріктеу аймақтарда және әлеуметтік желіде жүргізіледі. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаевтың айтуынша, қатысушылардың өнегелі еңбектері қиындықтарды еңсеру өзгелерге үлгі болуы тиіс. Айта кету керек, 100 жаңа есім жобасына 2 жылда 5000-ға жуық адам қатысып, 2 миллионға жуық қазақстандық дауыс берген. Биылғы шара жастар жылына арналғандықтан 39 жасқа дейінгі тұрғындар ғана қатыса алады. Бағдарламаға қатысушылар 100 жаңа есім.рух.кз сайтында сауалнаманы толтыру қажет. Өтінімдер қабылданған соң оларға әлеуметтік желіде дауыс беріліп, қазылар алқасының қабылдауына ұсынылады. Үміткерге дауыс беру үшін жобаны ресми сайтына тіркеліп, электронды поштаны көрсету керек. Жеңімпаздардың есімдері 90 айында елбасының қатысуымен өтетін салтанатты жиында жарияланады. Ал еліміздің қорғаныс күштеріне 2018 жылы шақыртылған сарбаздарды шығарып салу рәсімі салтанатты түрде өткізілуде. Жедел мерзімдік әскери борыштарын өтеген сарбаздарды шығарып салу шаралары басталды. Алғашқы лекпен Қарағандыдағы 31-де 775 әскери бөлімінің жауынгерлері үйлеріне қайтып жатыр. Олардың арасында Павлодар облысының 50 азаматы бар. Отанға қызмет ету барысында жақсы қасиеттермен көзге түскен сарбаздар мадақтама және ата-аналарына арналған алғыс хаттармен марапатталды. Әскери бөлімнің командирі Нұржан Нұрғожин жауынгерлерді шығарып салу кезінде оларға табыс пен ақ жол тіледі. Сарбаздар да азаматтық тұрғыда өздеріне тәрбие мен өнеге көрсеткен әскери бөлім басшыларына алғыстарын айтты. Мен бұл әскери өмірде жауынгерлік даярлықты, әскери тәртіпті, жаңағы дене жаттығуларын жоғарғы қызметте атқаруға тырыстым. Офицерлер мен сержанттарға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Қазақстанның қарулы күштерінде әскери борышын өтеп жатқан биыл 6000 жауынгер жедел қызметтен запасқа шығып үйлеріне қайтады. Қарулы күштер қызметінде бұл сарбаздар бір жылдың ішінде әскери маманданып, жоғары дайындықпен нәтиже көрсетті. 31-де 775 әскери бөлімі Отан қорғаушылар күнін, Женіс күнін, Айбын 2019 оқу-жаттығуын және 2-ші дүниежүзілік соғыстың батыры Нүркен Әбдіровтің 100 жылдық мерейтойын өз дәрежесінде өткізді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.